Сәлеметсіздер ме? Бүгін пельмен дайындаймыз. Алдында көрсеткендей қамыр иледім. Негізі қамырды жылы сорпаға илеген жақсы. Болмаса жылы суға бір ас қасық сұйық май қосып, бір жұмыртқа, тұз қосып илеген дұрысырақ. Фаршқа тұз, бұрыш, жуаны майдалап, турап, немесе үккіштен, ет тартқыштан өткізіп қосамыз. Егер бар болса, керегінше кабачки немесе ас қабақты майдалап, турап саламыз. Фаршты тоңазытқышқа қоя тұрамыз. Пельменнің қамырын жаямыз. Енді диаметрі 6 сантиметр болатын, кесетін жағы пластмасс емес, мынандай дөңгелегімізбен қамырды оямыз. Пельменге жайған қамырымыз сәл қалыңдау болғаны дұрыс. Жайған қамырымыз кез кебетіндей болса, су сепкішпен суды себелеп алуға болады. Керісінше аударып аламыз, қалауымызша, пельмен жасауға ыңғайлы болу үшін. Фаршты қамырға көп те емес, аз да емес, ортасына осылай саламыз. Негізі пельменді осы әдіспен жасаған жылдамырақ әрі тиімді. Пельменді жасағанда, қамырды жабыстырғанда ортасынан бастап жабыстыру керек. Солай ыңғайлы екен. Ішке қарай бүгіп, әдемілеп қоя бастаймыз. Ортасынан бастаймыз жабыстыруды. Ішке қарай бүгеміз. Қайнап жатқан суымызға пельмендерімізді саламыз. Бір үлкен қасық қатты толтырмай тұз саламыз. Бұрыш саламыз. Сәл болса лавр жапырағын саламыз. Қолда қандай дәмдеуіштер бар, соны сала беруге болады. Мысалы, менде роллтон қазір бар. Карри дәмдеу үшін салам шамалы, көп салмайым. Жақсылап араластырамын. Енді бір қайнағаннан бір 5 минут, 7 минут пісіреміз. Міне пельменіміз
жайқалып, әдемі болып пісіп жатыр, қайнап. Енді бір 5-7 минутта пісіп қалады. Отты өшіреміз. Негізі тығыз салмаған дұрыс. Мінекей пельменіміз әдемі болып пісті. Көріп отырсыздар өздеріңіз. Негізі сорпамен ішкен жақсы. Астарыңыз дәмді болсын.